Жаһан көз тіккен байрақты бәсеке 28-ші қысқы универсиада өз мәресіне жетті. Әлемнің 54 мемлекетінен келген 1600-ден астам студент спортшы Алатау баурайында бақ сынасты. Назарларыңызға жүлденің алдын бермеген мемлекеттердің үздік бестігін ұсынамыз. 5 алтын жүлдеге ие болған Польша елі бұл жолы үздік бестіктен көрінді. Ел қоржынында 2 күміс, 5 қола, жалпы саны 12 медаль бар. Жүлделі 4-ші орын Күншығыс елінің еншісінде мұхит асып келген жапондықтар 28 медалға қол жеткізді. 6 алтын, 12 күміс, 10 қола жапон спортшыларына бұйырды. Намхан елі, яғни оңтүстік Корей спортшылары 3-ші орында қанағат тұтты. 11 алтын, 5 күміс, 5 қола, жалпы саны 21 медаль оңтүстік Хан еліне тиесілі. Универсиада жарыстары спорттың 12 түрі бойынша өтті. Қаншама жастың сағы сынып, қадамы сәтсіз болса, сан спортшы жұлдызы жанып чемпион атанды. Студенттер арасындағы бәсеке басталар алдында Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхаммедиұлы универсиадада топ жарған спортшылар 4,9 миллион, күміс жүлдегерлер 3,3 миллион, ал қола жүлде алғандар 1,6 миллион теңге көлемінде сыйақы алатынын айтқан еді. Қазақстандық спортшылар арасында ең көп сыйақыны Галина Вишневская алады. Бұл спортшының универсиада ойындарындағы сыйақысы 2 алтын, 2 күміс жүлдеге шаққанда 16 миллион 400 мың теңгені құрайды. Қазақ елі жалпы командалық есепте 2-ші орынға жайғасты. Ұлы дала намысын қорғаған 170 спортшы ел қоржынына 36 медаль байлады. Алдыңғы шепті ешкімге бермеген Ресей құрамасы 1-ші орынын сайыс соңына дейін сақтады. 29 алтын, 27 күміс, 15 қола, барлығы 71 медаль. Бұл мемлекеттен келген спортшылар саны рекорд орнатты. Барлығы 215 спортшы келген еді. 2019 жылғы 29-ші қысқы универсиада дәл осы мемлекетте Красноярск қаласында өтеді. Сан сайыста саңлақтарымыз көш бастап, көк байрағымыз желбірей берсін.